Келеді, еріп келеді, еріп келеді. Тоқтайды сұлулық су іздеген, айтысқым келеді менің сізбен. Атыңыз, атыңыз кім болады? Танысып көрмедік бұрын сізбен. Хо-хо, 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 хо-хо. Жігіттер, басшылыққа барып Ой, жігіттер, ауылдың жігіттерінің өлеңдері мықты екен. Жарайсыңдар, өнерлерің өрге жүзсін. Жігіттер, қанекей, басшылықты барып қуантайық, дайындығымызды көрсетейік, жігіттер. Барайық, барайық, көрсетейік. Ассалаумағалейкум, жігіттер! Уағалейкум. Не бұйымтаймен келдіңіздер, айта беріңіздер. Мінекейіңіз, бізді Астанаға 11 жастар форумына шақырып жатыр. Бұл үлкен мүмкіндік, талантымызды көрсетуге деген Қазақстан темір жолы мүмкіндік беріп жатыр. Соны дұрыс пайдалана білейік, ағайындар. Ал, жігіттер, ендеше бастықтан кіріп, бір ауыз рұқсатын алайық, жүріңдер. Әрине, басшының рұқсаты керек. Еркебұлан Бауыржанұлы, рұқсат па? Жігіттер мынау Астана қаласында өтетін форумға жолдама алған екен, соған өнерімізді көрсетіп барсақ па дейді. Сіздің бір ауыз рұқсатыңызды алғысы келіп тұр. Айналайындар, ненің форумын айтып отырсыңдар? Жылдың аяғы, адам жетпей жатыр, отпуск бере алмай жатыр. Әртіссіңдер ма сендер, болмаса мәдениет